Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі біздің сіздермен өтетін сабағымыз қазақ тілі пәні. Тақырыбы етістік. Оқу мақсаттары. Тірек сөздерді қатыстыра отырып, берілген тақырып бойынша әңгіме құрау. Мұғалім көмегімен жеке сюжетті суреттер арқылы шағын сипаттау. Сөз таптары: зат есім, сын есім, сан есім, етістікті ажырату. Сабақты бастамас бұрын балалар, мен сендерге қысқаша видеосынан сол видеоға назар аударамыз. Мұқият тыңдаймыз. Қайырлы күн достар. Біз бүгін сіздермен етістік тақырыбын өтетін боламыз. Етістік заттың, адамның қимылын білдіретін сөздер. Мысалы, тасиды, күзетеді, ұстайды, сөйлейді. Етістіктің сұрақтары: не істейді, не қылды, қайтты. Мысалы, не істейді, емдейді, не қылды, оқыды, қайтты, қорықты. Мәтінмен таныспас бұрын жаңа сөздерге назар аударыңыздар. Емдеу, оқыту, зерттеу, жазу, оқу, ойнау. Мәтінге назар аударыңыздар. Дәрігер науқасты емдейді. Ұстаз оқытады. Ақын өлең жазады. Оқушы оқиды. Балалар ойнайды. Ғалым зерттейді. Емдейді, оқытады, жазады, оқиды, ойнайды, зерттейді деген етістіктер не істейді деген сұраққа жауап береді. Балалар, бүгін біз сонымен сіздермен етістікпен танысып отырмыз, балалар. Етістік дегеніміз не? Заттардың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Етістіктерге не істеді, қайтты, не қылды деген сұрақтар қойылады. Мысалы, өсті, ойнады, сайрады. Тағы да айта кететін болсақ, мысалы балалар, не істеді деген сұраққа келетін болсақ, құстар ұшты. Не істеді, не болмаса, қайтты. Құстар ұшты. Бұл жерде балалар етістікті табайықшы. Етістік бұл жерде ұшты. Іс-әрекетті білдіріп тұр, іс-қимылды білдіріп тұр демек. Енді олай болса балалар, кітабымызды, барлығымызды оқулығымызды ашамыз да, 71-ші беттегі бірінші жаттығуға назар аударамыз. Бірінші жаттығуға бізде балалар суретке қара. Суреттерден көктемнің қандай белгілерін байқадыңдар? Балалар не істеді? Балалардың қимыл атауларын білдіретін сөздерді ата. Бұл сөздер қандай сұраққа жауап береді? Қай сөз табына жатады? Өзіңе ұнаған суретпен әңгіме құрап жаз. Қимылды білдіретін сөздердің астын сыз дейді балалар. Демек, біз бұл суреттерге қараймыз, балалар? Бұл суреттерге қарап отырсақ, қандай жыл мезгілі бейнеленген балалар? Әрине көктем. Енді осы жерден балалар, мына екі суреттің бірін өздеріне ұнаған суретті алып, сол жердегі суретке әңгіме құраңдар. Бір-екі сөйлем жазсаңдар жетеді. Осы жерде суретке қарасаңдар, іс-қимыл, іс-қимылды білдіріп тұр ғой балалар, суретке қарасын, мұқият қарасаңдар. Осы бір-екі сөйлем жазасыңдар да, құрастырып жазасыңдар да, соның ішінен етістікті тауып, етістіктің астын сызамыз. Мысал айта кететін болсақ, балалар ағаш отырғызды дейтін болсақ. Бұл жерде етістік сұрағы не істеді, қайтты, не қылды деп айтып өттік. Балалар ағаш отырғызды. Не істеді? Отырғызды. Демек, етістік отырғызды деген болады. Отырғызды деген сөз. Осы етістіктің астын сызып қояды екенбіз балалар. Ары қарай өздерің қысқаша бір-екі сөйлемнен
құрап, етістікті тауып, астын сызамыз балалар. Жарайсыңдар балалар. Енді келесі тапсырмаға көшеміз. Екінші жаттығу. Екінші жаттығуға қарайық. Екінші жаттығуға бізге не істеңдер дейді? Сөйлемдерді қатесін түзеп жаз дейді. Сөйлемдердің қатесін түзеп жаз дейді. Бие мөңірейді, түйе мияулайды, қой үреді, сиыр қыт-қыттайды, ешкі кісінейді, ит бақырады, тауық маңырайды, мысық боздайды. Демек, балалар, бұл жерде дұрыс жазылып тұр ма? Бұл жерде қате бар, балалар? Сол қатесін біз түзеп жазуымыз керек. Содан не істейді деді тағы астында? Қарамен берілген сөздер қандай сұраққа жауап береді? Жетістікті табуымыз керек демек, балалар? Бірінші орнына қойып аламыз қатесін түзеп, содан кейін жетістікті табады екенбіз. Бие не істейді? Бие кісінейді. Бұл жерде біз не істейді деген етістіктің сұрағын қойып тұрмыз, Демек, кісінейді деген бұл жерде не болып тұр? Етістік болып тұр. Демек, бұл жерде кісінейді деген сөздің астын сызамыз. Етістіктің астын сызамыз. Тура осылай, балалар, мен біреуін көрсеттім, бір жолын. Келесі ары қарай өздерің қатесін тауып, етістіктің астын сызып шығамыз. Жарайсыңдар, балалар. Келесі, енді олай болса, келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмамыз біздің төртінші жаттығу. Төртінші жаттығуда бізде не істеңдер дейді? Мәтінді негізгі сөздің мағынасына қарай етістікті қойып оқы дейді. Көктемде болатын құбылыстардың реттілігін көрсетіп тұратын етістіктерді ата. Мәтінге қандай сұрақ қоюға болады? Бұл мәтіннің қай түрі дейді, балалар. Бұл тапсырмада біз демек, балалар, мына көп нүктенің орнына етістікті қойып жазады екенбіз, балалар. Мысалы, көктем келді. Бұл жерде қандай сұрақ қоямыз? Көктем не істеді? Келді. Демек, бұл жерде етістік не болып тұр? Келді деген сөз болып тұр, Демек, бұл жерде етістік келді. Енді ары қарай, балалар, өздерің жер, күн, найзағай, құстар жылы жақтан деген ары қарай өздерің көп нүктенің орнына етістік қойып жазып шығасыңдар, балалар. Көркем қып қолдарыңды әдемілеп жазамыз, балалар. Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, балалар, енді біз үйге тапсырма алайық. 73-ші беттегі 5-ші жаттығуды үйге аламыз, балалар. Үйден орындаймыз, дәптерімізді ашып, үй жұмысы деп жақсылап, көркем қып әдемілеп жазамыз. Бұл жерде бізде не істейміз? Не істеңдер дейді? Жұмбақты оқып, шешуін тап. Жұмбақта берілген етістіктер қай құс туралы айтып тұр? Дейді. Осы тапсырманы үйден оқимыз, балар. Оқып, жазып келеміз, Тыңдағандарыңызға рахмет.